жүріп бара жатырмыз. Қайда барамыз, қандай? Ял. Армысыздар біздерді көрушінің дауысы жамағат. Мінекей біз қазір Астанадан таңда пойызда отырдық. Таңда. Сонымен енді қазір бағытымыз Алматы. Бұл енді былайша айтқанда кезінде Алланың елші өзінің сахабаларыменен ертіп жасаған жорықтарының ізі ғой. Бұндай жағдай енді қазір дәл осы жағдай араб елінде болған жағдай қазақ елінде қайталанды. Не нәрсенде сендердің араларыңа да айналдырамын деген. Араб елдерінде үлкен осы әйелдерді жалаңаштап, оларға жаңағы табынып, қол шапалақтап, кімнің жаңағы мүсіні қазір біздің замандағы сұлулықтың бір бәсекесі бар ғой, жалаңаш. Сондай осындай жағдай болған. Сосын өзінің балдарын, тірілік қыздарын көмген осы жағдай енді қазақ халқында қайналып отыр да. Біз қазақ халқы өзіміздің әйелдерімізді, қыздарымызды тірілей өлтіріп жатырмыз жандарын. Мінекей осы ел билігіміз бар, білімді қауымымыз бар, біз Еуропа боламыз деп. Өйткені біздің қазақ ұлты ешқашанда мына әурет жерін деген ол арабтан қарағанда бізде тіптен мүлде бөлек, ашуға жазбаған, білегінде көрсетуге жазбаған, білектің өзі қасиетті деп оның бәрін бағаланған. Қазір ең мынау пойызда келе жатырмыз, бірақ қарап отырсаң қазақтың арсыздықтарының көрініс беретін жері екен де осы. Тіптен көзіңе алады, бәрі пойызға кіреді де шешінеді. Қазір ұят деген, қымсыну деген кеткен. Енді бұны неге айтып тұрмын? Осындай біздің арсыздықтан шығаруға қазақ халқында өзінің белгілі бір Алла тағаланың несібін артық қылып берген қауым бар. Ол мына жазушылар, олар мынау біздің өнер адамдары, әртістеріміз, біздің ел билігіміз, оның руханият деген рухани өміріміз бар. Соларды белгілі бағытта сонан шектен шығармауға заңдар шығарып, соныменен қалыптастырып өту керек. Бірақ оның бәрі бізге теріске кетті. Біздің елбасымыз Назарбаевтан бастап неге қазақтың қарын тойдырамыз деді де, қалған жандардың бәрін керісінше аздыруға осындай шешім қабылдап, сол жұмысын біздің елбасымыз бұрын әлде де сол елбасы болып аталады ғой, сол артығымен атқарды. Оны енді қазір Тоқаев мырза жалғастырып жатыр. Осындай жағдайда мінекей Алланың бізге қазақ халқына түскен үлкен бір нығметі, кезінде ата жолы болып басталып, ол бір кезеңді біз бастан өткіздік деп оны да қайта қайта айтып жатырмыз. Енді екінші кезеңге келіп тірелдік. Ол енді бұрын мөр арқылы Алла тағала нұр берді, ағыл арқылы зираттың барлық құлақтарын, көздерін ашты. Біз соған енді қарсылыққа түсіп те сол зираттағы құлақтарын, ойпат жерлердің бәрін, яғни су көздерін соны ластап, нұр көздерінің бәрін жаптық. Енді осындай жағдайда Алланың бізге берген нығметі, Абылай хан бабамыздың зираттың басын көтердік, Қабанбай батырдың зираттың басын көтердік. Оның бәрі бізге түскен аманаттарды енді Құдайдың қолдауыменен атқарылды, біздің кереметтігімізбен емес. Сонымен екі түрлі нұр менен қазір қазақ халқы нұрланып жатыр. Былайша айтқанда жаңамен келе жатырып жаңа таксиге отырып та сонан сұрадым, қанша уақыт болды енді көрініп тұр да, біраз уақыт енді сол қызмет кәсіп болып жүрген. Сен енді жылда көресің, дәл осы уақытта Астанада осындай ауа райы болғанын көрдің бе дегенім, жоқ деді басын шайқады. Шындай қар да жоқ. Мінекей бұның бәрі кезінде біз айтылды. Яғни біз әудәмбелердің, ойпат жерлердің келерін біз ауа райын өзгертеміз. Ауа райын өзгерту арқылы осы қуат артады. Халық сол қуаттан кәдімгі өзінің жетпесін толықтыра бастайды. Халық тазарады. Мына қуаттың несі арзандайды. Біздің теңгемізде бәрі айналып келгенде жерден шығатын қуаттарға тәуелді деп. Міне осындай бұны іс жүзінде дәлелденіп жатыр. Қазір енді сол Алматыда бүкіл ең ата жолының басы, бұлақ көздері Алматыдан басталды, Ұзынағаштан. Оның да себебі бар, ең көп қалып тұратын жер ғой. Сол қазір енді Бесатаның басында жауып тастады бір. Екіншіден мына бізге Алла тағаладан ата жолынан нұрдың көзі, алғашқы нұр ағыл арқылы мөр арқылы болды. Яғни мөр арқылы кез келген осындай аруақтық жүйекке жалғаны мөр арқылы. Сол мөрді де өзінің ағылға ерген өзінің шәкірттері, өзінің жеткен көмекшілері, артына сенгендердің бәрі мөрдің бәрін арқында мазаққа айналдырды. Аққулық сұңқарық дегендіктен алаңжы бір халықтың алдында бір жүк көрінішті
сондай дәрежеге түсірді. Енді қазір біз аз ғана топ, әйтеуір әлеуметтік қауым қалыптастырып, қайтадан Құран арқылы ғана құдайшылдықпенен, шариғат тақуалық тазалықпен, қазақтың сопылық жолымен ғана меңгеріп болатын осыны дәлелдеудің үстіндеміз. Сол жағдайда бізге енді қазір Алла Тағаланың тағы да жәрдем. Мұн себебі ауылдың басы енді көтеріліп, біздің осындай дәреже жетімізді күтіп тұрды. Енді сол ауылға Алла Тағаладан үкім түседі. Яғни жол ашылады, өзінің кезінде ашқан 7600 сол шәкірттерінің бәріне аян беру керек, жетелеу керек, жол көрсету керек. Бұл да Алланың берген бізге мейірімділігі, рахмы, олардың бәрін жоғалып кетпей тұрғанда осындай ескертуменен біз енді осы екінші кезеңге, екінші қадам, Аллай хан мен қалмайын бірінші қадам болса, осы екінші қадамға келе жатырмыз. Сонымен қазір ертең Құдай қаласа қайыңыздардан басында сол құрбандық шаламыз деп ниеттеніп қойдық. Енді алматылықтар оны реттеп жатқан шығар. Сол жерден әрі қарай сөзімізді жалғастыра береміз. Ауылдың сол құрметіне Алла Тағаладан сұрап, құрбандық шалып, сол жерде құран оқылып, яғни біздің топ арқылы сол зираттардың басын тазартып кетуге тырысамыз. Шырақшылардың бәрі тек қана осы қалталарын тұрдыруға дүниемен ғана жұмыс істейтіндер, оның бәрін оны біз түзеуге біздің қолымыздан, біздің құқымызға, аямызға да жетпейді. Оны тек қана ол жерде қазақтың мына арлы, өзін тектімін деген, қазақтың болашағын ойлайтын, еліміздің, жеріміздің, біздің осындай ұлтымыздың жоғалып кетпеуін, қалайда біз өзіміздің қазақ екенімізді әлемге көрсетуге деген бір намысы бар азаматтар болса, солар арқылы бұл атқарылатын іс. Солар арқылы түбінде біз мына ел билікте сондай азаматтарды шақыруменен, дайындауменен ел билікте ауысады. Әйтпесе қазіргі ел билік барлық жерде менің әкімім болсын, қарасы болсын, дүниеге байланып қалған, жоғарыдан қандай керемет бір сөз айтса, сол керемет сөзді бір жаңалық енгізуге Тоқаев мырза да тырысып жатыр. Біз қазір латындығымызды дұрыстаймыз, осыдан біз жаңғырамыз. Мен енді сендерге Құдай боламын, бәріңді бақылап, сандық түрде қадағалап отырамын деп, сол осындай жағдай қазақ халқында болды. Қазір рухани соңғы апаттарға қарай келе жатқан жолдаулар. Сондықтан абай болайық. Қазір бізге еліміздің мынандай боран болып, халықтың қиындық көріп, әртүрлі бір апаттар болғаннан бізге осындай тыныш табиғаттың бір жердің иісінгені керек. Бізге мына жер ананың бізге өнімін, бізге нұрын шашқаны керек. Біз оған жету үшін енді білмесеңіздер де, қарсы болсаңыздар да, бізге қазір жолымызда кедергі болмауға тырысса екен. Сол біздің тыңдаушы, көруші жамағат соған қызмет жасаса екен. Әсіресе мына жастар тілдері ұзын, кішкентай өздерінің қысқа ақыл мастықтарыменен өздерінің өзінен тағдырларын талқандап алды. Осыған да енді тыйым салатын, осыларға да міндетті түрде бір жол көрсететін бізде бір адамдық тұрғыда жүйе қалыптасуымыз керек, ақпаратты тұрғыда. Біз соған ғана келетін, онсыз біз енді үлкен тағы да біздер сынақтар күтіп тұр алдымызда. Алламен болайық ағайындар, барғаннан кейін тағы жалғастырамыз.